Серебрякованың монологы. Сот деген бұл қыл көпір, аман өту қиын ақ, біздер оған жын топыр, басыңдалар қиып ап. Соңғы сөз сот алдында, тазару арыңның, ақталмайсың алмында, күйер жері жаныңның. Лапылдаған отына қақталасың тозақтың, соңғы сөзін сотында Сәкен айтты. Таусылып тұр амалым, жұртты неге алдаймын, орыс қызы Галяның арына да салмаймын. Ол жазушы нәзік жан, жапа шекті қанша жыл, шығармасын жазылған, білгені жөн баршаның. Илеп құжат жасанды, қол қойғызды, зорлықпен қапаланам қашанғы, айту керек өлген артық ерлікпен. Жұмыларда жанарым, қайталаймын тағы да, мен жазушы Галяның дақ салмаймын арына. Деген сөзі ақынның ескерілмей қалыпты, қатал тағдыр жақын кім, жауызды да танытты. Мен Сәкенді 20 жыл қарғауменен келдім тек, кеттім қаңғып, қиырға бір жан азабын көрдім көп. Айттым қанша лағанат, қанша төктім көз жасын, кешірігір жамағат, жаның неге тозбасын. Тозды жаным қиналам, жүйкедетім жұқарды, қазынамды жинаған қызыл жауыз жұдалды, бірақ бәрін жоймады, ары таза ақталды. Түртпек деуін қоймады, халық жауы жат жанды. Жат дейтінім біздерді, біріктірді сөзбенен, жойып өткен іздерді, жетті арманға көздеген. Жазсам Маркс жайлымен, Сәкен қызыл сұңқарды, өмір өтті қайғымен, тек қарамен шырқалды. Қайтсен өмір сүремін, тұрды естіліп қаралын, мұқалмады жігерім, тарттым тағдыр таланын, қайт өмірге әкелдің, қанша ғұмыр жетер күн рухына Сәкеннің табынумен өтер. Басың дейдің құдайдай, қызылларға дақ салмай, болды бәрі құрайғай, қалды сені мақталмай. Шеттің жапа азапты, жарық күнің тұтылды, көрдің қорлық мазақты, қуғыннан кім құтылды. Құтылсаң да жол тауып, вагонынан азақтың, қызыл жасап қорқаулық, қамадылың қазақтың. Қамап қана қоймады, қиды өлімге ақыры, ал сенімін жоймады революция батыры. Ақталды сол сенімі, тәуелсіз ел шатқандай, Сәкенімдей өр ұлы бірегеде жатқандай.